Мәселен, адам баласы бір көрікті үй салды. Болмаса, бір көрікті жерде тұрады. Біз мынаны ұмытпауымыз керек. Айналада жүрген неше түрлі адамдар бар. Сіз қандай бір үйді салған болсаңыз, адамда жақсы пиғылды адам болады, жаман ойдағы адам болады, және жүрегі қызғанышқа толы адам болады. Сіз жаңағы үйді салып болған кезде, болмаса, жаңағы бала шағаңызбен бақытты өмір сүріп атқан кезде, болмаса, жаңағы үйіңіздің алдыңызға әдемі көлік алып келген кезде, мына сынақ осы жерден басталады. Яғни, көре алмайтын адамдар не қылады, жаңа көре алмайтындығын бастай-бастай. Яғни, көре алмай жатады. Сол сәтте сынақ басталады. Яғни, қараңыз, үй деген нәрсе, ол ғимарат, жансыз нәрсе. Үйге ешқандай зиян да келмейді, пайда да келмейді. Яғни, олдағы, ол жерде тұрып атқан адамдарға байланысты үйдің аурасы. Енді қараңыз, мәселен, осы үйге жаңағындай бір жайсыздық, берекетсіздік, тынышсыздық болатын болса, онда сол көре алмайтын адамдардың себебімен болады. Бірінші фактор. Екінші фактор сол тұрып атқан адамдардың себебімен болады. Енді біріншісіне тоқталайық. Сиқыр деген мәселе бар. Сиқыр деген мәселе бар. Бұл сиқыр деген нәрсе шайтандармен, жындармен байланысты нәрсе. Енді тарихқа шолу жасайтын болсақ, пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям адамзаттың абзалы, білесіз, иә? Дінді таратты. Мінезі керемет, қаншама адамдар артынан ере бастады. Жаңағы дінді түсіндірген кезде бір кемеліне жеткізіп тұрып түсіндіретін. Артынан ерген сахабалар өте көп. Сол кезде яхудилер көре алмай сиқыршыны жалдайды. Көрдіңіз ба? Сол кезде сиқыршыны жалдайды, ол ләбит деген кісі болады, оған 3 динар береді. Соған 3 динар береді де, сол ләбит не істейді? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның шашын тауып алып, тараққа 11 рет орап, түйнек жасап, кепкен құрманың жанағына жапырағына іліп, яғни зәруан деген құдыққа тығып, таспен бастырып қояды. Сол күннен бастап пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям үйінде тынышсыздық пайда болады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям аура бастайды. Айша анамыз уайымдай бастайды, не болды екен деп. Сонда қараңыз, Алла Тағала мейірімді, Алла Тағала өзінің сүйікті құлын сақтайды әрбір нәрседен. Алла Тағала сол кезде үйіне екі кісіні жібереді деп айтады. Олар періштелер болады. Сонда адам кейпінде келіп тұр, періштелер адам кейпінде келеді. Сол кезде пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям Айша анамызға айтады: Аллах маған шипа берді, білім берді, сен оны сездің ба деген кезде Айша анамыз жоқ деп айтады. Енді мен саған түсіндірейін дейді. Осы үйіміздегі тынышсыздық менің ауруымның себебі мынада дейді. Басына бір кісі тұрады, аяқ жағында бір кісі тұрады, басында тұрған кісі екінші кісіден сұрайды ғой, бұған не болды дейді. Екінші кісі айтады, бұл сиқырланды дейді. Қандай адам сиқырлады деген кезде ләбит деген кісі сиқырлады дейді. Ол сиқыр қайда дейді? Кепкен құрманың жаңа жапырағына ілінген, яғни неде? Тарақта дейді. Ол жаңағы зәруан деген құдықта таспен бастырылып тұр. Сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жаңағындай күш жинап сахабалармен барады сол жерге. Жаңа құдықты қараса, сол тарақ тұр екен. Аллатта жаңа сиқырды шешеді. Сиқырды шешкен кезде жаңа көміп тастайды. Сол кезде Алла Тағала Фалақ пен Нас сүресін түсіреді. Фалақ пен Нас сүресін түсіреді. Яғни ана кісі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям шашын тараққа 11 түйнек қылып орады ғой. Алла Тағала 11 сүре, 11 аят қылып екі сүре түсіреді. Яғни Фалақ пен Насты қоссаңыз 11 аят. Сонда әр аятты оқып отырып пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям шешкен. Енді жалпы екі сүренің мағынасы неден қорғайды? Көре алмайтын адамдардан және жындар мен жаман пиғылды адамдардан қорғайды. Яғни соған қатысы түскен сүре. Егер адам баласы үйінде жайсыздық сезсе, жамандық сезетін болса, онда не істеу керек? Фалақ пен Насты оқу керек. Енді сиқыр бұл шайтан мен жынмен байланысты нәрсе. Өйткені сиқыршылар шайтандар мен жындарды бағындырады, шайтан мен жындар айтқан үйге барады, берекетсіздік әкеледі. Енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл жерде тағы да бізге содан шығудың жолын үйретеді. Мынандай бір керемет хадис айтады: «Ла таджалу буютакум мақабира», үйлеріңді қабірге айналдырмаңыздар дейді. Ғибадат оқылмаған үйде, Алланы зікір етпеген үйде, Құран оқылмаған үй қабір болып есептеледі деген шариғатта. Қараңыз. Хадистің жалғасында не дейді? Шайтан Бақара сүре оқылған жерден қашып кетеді дейді. Енді қараңыз. Бақара сүресі ол
Fatiha'dan кейін екінші сүре, өте үлкен сүре, бірақ енді адамдарда сұрақ пайда болады. Мен бәрін оқи алмаймын ғой деген кезде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям екінші бір хадисті келтіреді. Абу Мунзир деген. Барлығын көрсетіп отырды ғой енді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Сол көрдіңіз бе? Шайтан қашып кету үшін бізге жеткілікті нәрсе жаңа Фалах пен Насты оқу, жаңа Бақара сүресін оқу. Болмаса басқа да сүрелерді оқуға болады. Енді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Мунзирге айтады ғой. Е, Абу Мунзир, сен білесің ба Құрандағы ең ұлы аят? Ол аят қандай екендігін деген кезде Абу Мунзир айтады, оны Алла мен оның елшісі біледі дейді. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қайтадан сұрақ қояды, есіне түсіріп алу үшін Абу Мунзир. Сен білесің ба Құранда қандай аят ұлы екендігін деген кезде Абу Мунзир радиаллаһу анху былай деп айтады. Аллаһу ля иляха илля хуаль хайюль қайюм деп. Аятул курсиді оқиды.